Бүгін Милан соты Сильвио Берлускониге байланысты үкім шығарады. Осылайша 76 жастағы экс-премьерге қарсы сот процесі аяқталу керек. Бұрынғы үкімет басшысына кәмелетке толмаған биші қыздың интимді қызметін пайдаланды деген айып тағылып отыр. Бірақ Берлускони өзіне тағылған кінәні мойындаған жоқ. Ал прокурор бұрынғы атышулы саясаткерді 6 жылға соттауды сұрамақ. Сонымен қатар Берлускони мемлекеттік лауазымды иелену құқығынан біржола айырылуы ғажап емес. Айта кету керек, бұған дейін Берлускони алаяқтық үшін 4 жылға сотталды десе кекте Италия заңы бойынша аса ауыр қылмыс жасап сотталған, бірақ жасы 75-тен асқан азаматтар түрмеге қамалмайды.